Жамбыл ауданында Лесная Поляна балалар сауықтыру лагерінің негізінде этноауыл құрылды. Киіз үй тігіліп, алтыбақан орнатылды. Демалушыларға қазақ халқының салт-дәстүрлері таныстырылып, ұлттық ойындар ойнатылды. Қыздар қазақтың бауырсағын өз қолдарымен пісірсе, ұлдар самаурынға шай қайнатып үйренеді. Нау біздің ауданымыздың домбыра Қанатбай Нұрғажаұлы өзінің немересіне арнап қолдан жасаған домбыра. Атамекен этно ауылына келген балалар қазақ халқының негізгі баспанасы киіз үйдің жабдығымен танысты. Устаздар киіз үйдің шыққан тарихын, оның құрылымын түсіндірді. Халқымыз ерте ғасырларда пайда болған киелі қара шаңырағын ерекше дәріптеп қастерлеген. Киіз үйдің ішіне алғаш рет кіріп көрген балалар да бар. Сегодня я впервые был в юрте. Киіз үйде бірінші болғаным. Сыртынан кішкентай боп көрінгенмен іші өте кең, әдемі екен. Экскурсия жүргізушілер қазақ халқының ежелгі баспанасы жайында қызықты мәлімет айтып берді. Тағы бір ұнағаны жабдықтың бәрін ұстап көруге болады. Сауықтыру лагерінің негізінде этно ауыл құру облысымызда алғаш рет жүзеге асырылды. Маусымның бірінен 17-сіне дейін Жамбыл ауданының 750-ге жуық мектеп оқушысы осында келіп жазғы демалысын пайдалы әрі қызықты өткізеді. Бағдарламада алтыбақан тебу, эстафета, ұлттық спорт ойындар және тағы басқасы қарастырылған. Қыздар бауырсақты өз қолдарымен пісіруге мүмкіндік алса, ұлдар самаурынды тұтатудан жарысты. Осындай тамаша мереке қатысқаным өте қуаныштымын. Бүгінгі күн біз үшін үлкен мереке. Бүгінгі ойнатылған ойындар, жарыстар, бәрі қазақ салт-дәстүріне сай болды, қызықты болды. Осы этноауыл қазақ кешенін салт-дәстүрлерін дамытуға, еске салуға өте маңызды. Қасымыздағы апайлар көмектесті, бәрі қызықты болды. Бауырсақты бірге пісірдік апайлармен. Жаздың шуақты күндерін балалар компьютердің алдында емес, ашық аспан астында құрдастарымен дойба, асыға ту сияқты ұлттық ойындар ойнап, күшін арқан тартудан сынайды. Жамбыл ауданында жазғы демалыспен оқушылардың 96% қамтылмақ. Әлеуметтік топтарға жататын отбасылардың 100-ден астам баласы өңір лагерлерінде тегін демалса, мектептердің жанындағы сауықтыру алаңдарында 1000-нан астам бастауыш сынып оқушысы демалады. При 29 общеобразовательных школах нашего района. Ауданның 29 жалпы білім беретін мектептің жанынан балалар сауықтыру алаңдары құрылды. Оларда бастауыш сыныптың 1099 оқушысы демалады. Оған қоса әр мектепте экологиялық туристік маршруттар ұйымдастырылады. Балалар жетекшілерімен бірге табиғат аясына шығып демалады. Ал этноауылда демалған балалар қызықты ойындардан кейін киіз үйде дастархан басында өздері пісірген бауырсақ пен шай ішті. Әсел Оразбаева, Рустем Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.